Семейдегі тарихи өлкетану музейінде ерекше көрме өтіп жатыр. Өткен ғасырдағы ашықаттар, шай жинақтамалары, күйтабақтар, лотерея билеттері сияқты ұмыт бола бастаған заттар көпшілік назарына ұсынылды. Бұның бәрі қала тұрғындарының жиып тергендері, мәселен, Рыковтар отбасы қуыршақтар жинағына келсе, Жуовтар әулеті фарфор ыдыстарын ұсыныпты. Әсіресе жас ұрпаққа таңсық бұл дүниелерге студенттердің қызығушылығы жоғары. Көрмеге ұзын саны 1000-ға жуық жәдігер қойылған. Такая выставка делается впервые. Мұндай көрме мұражай тарихында алғаш рет өтіп отыр. Бұл дүниелерді ұзақ жылдар көненің көзіндей көріп жинап келдік. Тарихи танымдық заттарда аз емес арасында.